Ассалаумағалейкум, құрметті телекөрермен. Оңтүстік телеарнасында бүгінгі әңгіме хабары эфирде. Мен Серғали Жарылқасынов. Хабарымыздың бүгінгі саны Шымкент қаласына төтенше жағдайлар департаменті, оның ішінде өрт сөндіру бөліміне тығыз қатысы болып отыр. Енді міне, қыс мезгілі басталып та келе жатыр. Осындай сәтте қандай сақтық шараларын сақтауымыз қажет? Біз осы тұрғысында хабарландыру ретінде, әрі сақтық шарасы ретінде біраз мәліметтермен сіздермен бірге бөлісетін боламыз. Ендеше студия қонағымен таныс болыңыздар. Шымкент қаласы төтенше жағдайлар департаменті өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстары қызметі республикалық мемлекеттік мекемесі бастығының орынбасары азаматтық қорғау полковнигі Сәбит Тәшімбаев мырза студияда. Сәбит Жомартұлы, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Енді бүгін сақтық шараларын ақпараттандыру ретінде біз қала тұрғындарына біраз мәліметтермен бөліссек, енді бүгін таңда өрт сөндіру және құтқарушылардың негізгі қызметі қандай? Біз осыдан бастайық. Және қандай жұмыстар атқарып жатырсыздар маусымдық? Біздің қызметке келетін болсақ, өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстары биылғы 2024 жылға 10 айдың ішінде бізге 81349 қоңырау түскен, арнайы желіге, 101 желісіне. 10 айдың ішінде, жыл басынан бері. Оның ішінде 2626 рет өртке шыққанбыз, өрт оқиғаларына. Өрт ретінде есепке алынады, және өрт ретінде есепке жану жағдайы болып алынатын болып бөлінеді бізде. Өрт ретінде есепке алынған ол 288 рет. Ал жану жағдайларына 2294 рет шықтық. Өрттерден құтқарылған материалдық құндылықтар келетін болсақ, 1 миллиард 110 миллионды құрады. Сонымен қатар 4 миллиард 920 миллионнан астам қаражатта материалдық құндылықтар құтқарылды. Өртті сөндіру барысында бізде 66 адам эвакуацияланды, қауіпсіз жерге көшірілді және 14 адам құтқарылды. Сонымен қатар авариялық құтқару жұмыстарына да шығамыз біз. Авариялық құтқару жұмыстарына 6 адам құтқарылды. Жақсы, енді жаңа қанша дедіңіз? 2600 дедіңіз ба? 2626. Иә, осының арасында ең негізгі өрттің шығу тетігі қандай екен? Қандай жағдайларда және көбінесе дерлік қандай оқыс оқиғалар бойынша өрт болған? Негізгі өрт оқиғасы енді электр сымдарының қысқа тұйықтауынан шығады. Сол шамадан тыс не беріп жүреді электр қуатына, содан шығып бастайды. Әсіресе енді міне қыста жақындап қалды, суық, қазір жылу беріліп жатыр. Жылу қатты болмағандықтың әсерінен кейбір мынау аудандарда, мөлтек аудандарда мынау жылумен көп пайдаланады электр тоқтарын. Осындай кезде неге сақ болуы қажет? Әсіресе көп қабатты тұрғын үйлерде. Көп қабатты тұрғын үйлерде енді біз Қайнарбұлақ саяжайы деген бізде мөлтек ауданы бар. Сол жерлерде қазір газ жоқ бізге. Сол жерде қатты отынмен, көмірмен и және электр қуатымен қыстың күндері бізде сол мөлтек ауданда көбірек өрт оқиға алып жатады. Халыққа айтатынымыз сол шамадан тыс электр несін жүктемеу керек те жаңағы қуатын. Сонымен қатар жаңағы қысқа дайындық бойынша пештің мұржаларын тазалап қысқа дайындық жұмыстарын өте айтқанда серьезно қарау керек. Енді бар нәрсеге мұқият қарау керек, бірақ оны алдын алу өзіңіз айтып жатсыз. Тұрғындарды алдын ала маусымдық, дәл осы жылу беру маусымда қысқа дайындық кезінде сіздердің тараптарыңыздан мамандар үйді аралап дәл осындай хабарландыру, ескерту қағаздарын таратады ма? Ол қандай жұмыстар бойынша атқарылады? Бізде биылға 80 мыңнан астам үйді аралап өттік. Жилой секторде де, частный секторларда. Сонымен қатар 100 мыңнан астам халықты халықты алдын ала жаңағы қысқа дайындық хабарландыру беріп өттік. Ол жерге бізде өзіміздің қызметкерлер, полиция қызметкерлерін шақырамыз көмек ретінде. Сонымен қатар халықтың қауіпсіздігі енді барлық қызметтің несі ғой. Газ қызметінен мамандар болады арнайы. Сол қызметкерлермен бірлесіп біз секторлардың барлығын аралап, әр үйге кіріп рұқсат беріп жатса, егер үй егесі жаңағы печкісін, котелдарын тексеріп
ұсыныс беріп кетеміз. Сол бойынша. И жадынама парақтары міндет түрде таратылады. Жақсы. Әр тұрғында. Иә, енді өрт тілсіз жау дейміз. Әрине, оны болған жағдайда сөндіру кезінде сіздердің еңбектеріңіз ерен, оны халық жақсы біледі. Ал енді дәл осы өрт кезіндегі техниканың жабдықталуы. Жалпы дәл осы саладағы жабдықталу төңірегін не айтасыз? Техника, адамдар саны қаншалықты жеткілікті? Немесе қандай мәселе бар әлде де? Шымкент қаласы, өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстары қызметі, бізде республикалық мемлекеттік мекемесі 800 адам штаты бар. Оның ішінде және 104 өрт сөндіру техникасы бар. Оның ішінде арнайы негізгі көмекші болып бөлінеді. Арнайы техникамыз 51. Негізгі техникамыз 51, арнайы жұмыстарға арналған техникалар бар, 21. Көмекшілері 32 техника. Жалпы бүгінгі таңда 89%-ға біз жабдықталып отырмыз. Айта кететін болсақ, 2025 жылға біз 100%-ға жетеміз деген ойымыз бар. Өйткені жергілікті атқару үшін әкімдіктің тарапынан өте үлкен көлемде көмек болып отыр. Біздің қызметке қолдау көрсетіліп отыр. 38 өрт сөндіру техникасы алынып отыр 25 жылға лизинг бағдарламасы арқылы. Құдай қаласа, сол техникалар келсе 100%-ға жеткілікті болады деп ойлаймын. Сонымен қатар Шымкент қаласында 10 өрт сөндіру бөлімі бар. Негізгі норма бойынша бізде 22 өрт сөндіру бөлімі болу керек Шымкент қаласында. Соған қол жеткізу сол мақсатында тоже жергілікті атқарушы органмен, әкімдікпен тығыз қарым-қатынас жұмысының арқасында біздер бір өрт сөндіру бөлімінің жұмысы басталды қазір Тұран мөлтек ауданында. Сонымен қатар келесі жылға бекітіліп отыр, бізде 5 тағы да 5 өрт сөндіру бөлімі соғылу жоспарланып отыр. Демек қазір Шымкент қаласының аумағында 10 өрт сөндіру бөлімі бар. Бөлімі бар. Бірақ орташа деңгеймен, яғни ол 22 болуы керек, иә? Дәл солай. Ал енді қазір 10 бөлім болғаннан кейін жеткіліксіз жағдай болып жатқан жоқ па? Жоқ, жеткіліксіз жағдай болып жатқан жоқ. Жеткілікті. Бірақ бір өрт сөндіру бөлімінің қызмет норма бойынша қызмет атқару аумағы 3 километр диаметрде, 3 километр радиусты қарайды негізі. Сол есеппен Шымкент қаласының аумағында бізде жаңағыдай 22 деп есеппен шығарылған. Қазір таңда жеткілікті. Иә, енді мынаны айтыңызшы, жаңа кадр мәселесін айтып жатырмыз. Өрт сөндірушілердің әрине оңай емес. Былайша айтқан кезде жалындап тұрған отқа кіріп, біз ойлаймыз, жай ғана суды бейберекет шашуса от сөнетті олай емес қой, оның негізгі тәртібі бар ғой, иә, дайындық керек оған. Өрт сөндірушілердің дайындығы, жаттығуы қалай болып жатады, қалай дайындаласыздар, мамандардың кәсібилігі? Күнделікті бізде таңертең жеке құрам сапқа тұрғызып развод өткізеді жаңағыдай, иә, содан кейін сағат 10-нан бастап 13-15-ке дейін бізде теориялық сабақтар болады. Теориялық және практикалық сабақтар, ол күнделікті жеке құраммен өткізіледі. Сонымен қатар күрделі объектілерде, мысалы қазір нефтеперегонный завод бар бізде, сол сияқты, или там биік қабатты ғимараттарда, ауруханаларда, торговый центрлерде біз практикалық өрт тактикалық оқу жаттығу сабақтарын өткіземіз. Сол жерде пысықталады шеберліктері. Сонымен қатар түтінді бөлмеде өз-өздерін жаңағыдай еркін сезіну, жаңағыдай құтқару жұмыстарын, іздестіру жұмыстарын тиісті деңгейде жүргізу үшін жылы түтін камерасы бар бізде. Иә. Базасы, оқу жаттығу базасы сол жерде де жаңағыдай адамға зиянсыз түтінмен толтырылады. И келген жас қызметкерлермен сабақ өткізіледі. Бұл қателеспесе мен барлық бөлімде бар ма жоқ білмеймін, бірақ Байтұрсынов көшесіндегі бөлімде осындай бар тұғын, иә? Иә. Біз бір түсірілім барысында баяғыда көргенбіз. Қазіргі таңда бізде сол Байтұрсынов көшесіндегі 5-ші өрт сөндіру бөлімінің базасында орналасқан бізде біреу. Келесі жылға тағы біреуін алып орналастыру жоспарланып отыр. Жақсы. Енді өрт сөндіру кезінде қандай кедергілер болуы мүмкін? Қандай кедергілер болады? Бізде бүгінгі таңда өрт сөндіру кезінде бірінші кезекті біз электр қуатын сөндіреміз. Электр қуатын бізде 220-ға дейін біздің қызметкерлерге рұқсат берілген.
220-ға дейін жаңа ажыратуға. Бағанадан ажыратуға. Ал 380 болған жағдайда 220-дан жоғары біз ажырату бізге мүмкін болмайды. Рұқсат жоқ. Сол үшін біз электр қызметін күтеміз. Сол моментте, сол уақытта біздер күтіп қаламыз. Сөндірмей тұрып қаламыз. И халықтың халық жағынан да сөндіріп айтамыз, но резонанс туып отырады, не айтып тұрсыздар, сөндірмей деген сияқты. Иә. Иә. Бірақ бізде белгіленген тәртіп бар, устав бар. Оны жерге, ол жерге су беретін болса, қазір бізде білесіздер, тоқ көзінен. Одан бетер. Иә. Өзіміздің жалындап қызметкерлерден айырылып қалуымыз мүмкін. Сол себепті біздер электр қызметін күтеміз. Ол кісілер бізге сөндірілген туралы хабарлама қағазын береді. Содан кейін біз өрт сөндіруге толыққанды кірісеміз. Енді қарапайым халықта түсінбейтін жағдай өте көп болады ғой. Бұл неге, ол неге деген сияқты. Мәселен, бір ең үлкен өрт сөндіру көлігінде сиымдылығы қанша судың? Ең үлкені бізде 8 тонна. Бұл қанша текше метрге жетуі мүмкін жобамен? Өйткені неге сұрап жатырмын? Себебі бір жылдары мынандай үлкен резонанс болды, мәселе болды, өрт сөндірушілер сусыз келеді екен, мынау жолдағы ашып сол жерден алып жатады. Енді бұл олай емес қой негізінде. Соны мен сұрағым келіп отыр. Бізде 2,5 тоннадан басталады автокөлік. Енді жедел әрекет ететін автокөліктер бар, олардың ішінде 400 литр, одан кейін 1 тонналық бар, одан кейін 2,5 тонналық үлкен машиналарда и 8 тоннаға дейін жүреді. Мысалы, 2,5 тонналық автокөлікпен қазір ондай автокөліктер қалмады негізінде. Есеп бойынша сол автокөлікпен өрт сөндіретін болсаң, екі оқпанмен екі жерден су беріп өшіретін сөндіретін болсаң, өртті 2,5 минутқа жетеді су. Қазіргі біздің 5 тонналық и 8 тонналық автокөліктер басымен, ол автокөліктермен толыққанды ашық алауды өртті сөндіретін болсақ, 2-3 жерден оқпанмен 5-6 минуттан кейін су таусылады. Но тағы да қосып кетерім бар, біздің өрт сөндіру бөлімдерінде өрт сөндіру автокөліктері сусыз тұру деген болмаған ешқандай жағдай. Өзіміз өйткені жолды өрт сөндіріп болғаннан кейін 101 қызметі рациямен шақырып, суларыңыз бар жоқ тексереді. Олар сулары жоқ десе, олар сол өрт сөндіру гидранты бар көшелерде орналасқан. Сол жерден суды алып, содан кейін барып өрт сөндіру бөліміне келіп есепке тұрады. Дер кезінде өрт сөндірушілер жету керек болған өрт болып жатқан оқиға жеріне. Бірақ енді қазір қалада кептеліс өте көп болып жатқандығы белгілі. Осындай кезде қандай кедергілер болуы мүмкін? Халықтың сіздерге жай ғана қарапайым болып көрінуі мүмкін, бірақ үлкен маңызға ие, жол берудің өзі үлкен бір жылдар мәселе болды ғой. Кептеліс ол күрделі жағдай болып тұр бүгінгі таңда. Өрт сөндіру автокөлігі бізде үлкен-үлкен КамАЗ-лар қазір негізгі автокөліктер. Сол жол беру бойынша халық қазір жүргізушілер жаман деп айтпаймын, өткізеді автокөлік, бірақ қазір ретке келген шарасыз болып, ретке келіп қалды бұрынғыдан қарағанда. Бірақ кейбір кезде кептелістен шарасыз былай-былай өте алмай қалатын жағдай болады. Сол бойынша и бүгінгі таңда біз полиция департаментімен кеше сөйлестік, жаңағыдай жасыл коридор дейді ғой, сондай степ беруге бізге хатпен шығып сөйлесіп әңгімелесіп осындай бола ма деген сияқты. Иә, ол кісілер істеуге болады деп бүгін хаттасты. Қазіргі өзара әрекет етіп заңға сәйкес, иә, келісімді түрде жолдағы жақын жердегі патрульдік машиналар келіп регулировка жасап, жаңағы кептелісті тез өткізіп жүруге ықпал жасай аламыз деп бізге жауап берді ол кісілер. Жақсы, енді автокөлік жүргізушілеріне де сіздер көбінесе ескерту хабарландыру ретінде айтып жатасыздар ғой, жаңағы су алатын жерден көліктеріңізді қойып қоймаңыздар. Көбісі елемейді, тіпті байқамай да қалып жатамыз, оны жасыратын жоқ. Осындай кезде не айтасыз? Негізі басқа мемлекеттерге қарасақ, басқа мемлекеттерде мысалы Американы алатын болсақ, дамыған елдерде өрт гидранты шартына сыртқа шығып тұрады. Одан кейін оларда жаңағыдай автокөлікті бұзып или там алып тастап рұқсат бар. Бізде ондай қазіргі таңда заңда жоқ қой, ондай бізде заңда жоқ. Бірақ өрт сөндіру гидрантын үстіне қойған жағдайда біз полиция департаментінің эвакуаторлары, департамент қызметкерлері
жолда патрульдар өрт болған жағдайда тез арада жетіп келе жатыр қазіргі таңда бізде. Но өрт сөндіру гидранттарына үстіне қойып қойып, бізде арнайы белгі де жоқ қазір негізінде, қоюға болмайды деген. Сол себептен жүргізушілерде мен ойлаймын, кінә жоқ деп байқамайды оны. Сол үшін қойып қояды. Бірақ амалын тауып біздер жылжытып, арнайы құрылғы да бар бізде, дөңгелекке кигізесің, былай тартылып кететін. Сол құрылғылармен жылжытып әрекет жасап жатырмыз. Жақсы. Дәл енді осы төтенше жағдайлар департаментіне, жалпылама департаментке, өрт сөндіру қызметіне, басқа да қызметтерге енді жұмысқа орналасу ретті, тәртібі қалай? Осыған бір толығырақ айтып өтсеңіз. Бүгін таңда бізде 800 адам дедім, штат бойынша. Жұмысқа орналасу бойынша біздер бірінші хабарлама береді, әлеуметтік желіге және газеттерге хабарлама береді. Бос орын босаған жағдайда, біреу, екеу, бесеу жаңағыдай орын босаған жағдайда хабарлама беріледі. Сол хабарламаға сәйкес 18 жас пен 35 жас аралығында Қазақстан Республикасының азаматтары келіп өтініш білдіріп, жаңағыдай құжаттар тізбесі беріледі жинайтын. 10 күн беріледі құжаттарды жинауға, 10 күннің ішінде құжаттарын жинап алып келіп, біздің кадр қызметі ол құжаттарды тексереді. Тексеріп, толықтығын көз жеткізгеннен кейін сол азаматтарды әскери медициналық куәландыруға жіберіледі. Ол полиция департаментінің емханасы бар, емханасында орналасқан. Сол жерден барлық денсаулығы бойынша куәландырудан өтіп, егер келетін болса, біздерге арнайы оқуға жіберіледі. Уже жұмысқа алу несі басталады жаңағы. Оқуға жіберіледі, оқудан келіп стажировка өтеді. Сөйтіп ары қарап жұмысқа орналасады толыққанды. Қазіргі жас мамандар деп айтамыз ба? Жалпы жастардың осы департаментке қызығушылығы қалай қазіргі уақытта? Деңгейі қандай мамандар? Бүгінгі таңда бізге өткенде жақында 6 вакант болды орын. Соған 60-тан астам адам өтініш білдірді. Шымкент қаласы бойынша ма? Әлде Қазақстан? Шымкент қаласының іші өзінде 6 орын болды өрт сөндірушіге. Соған 60-тан астам адам азаматтар өтініш білдірілді. Оның ішінде жаңағы куәландырудан құжаттарын дұрыстығын тексеріліп, 35 адамдай бізге 6 орынға айта кетсек, 6 орын 35 адам өткен жағдайда, егер барлық медициналық куәландырудан екі құжаттарын бәрін тексеріп өткеннен кейін 6 адамды ішінен жоғарғы балдан бізде дене шынықтыру дайындығынан еще тест қабылдайды. Соның бәрін өтіп болғаннан кейін жоғарғы балмен есептейді. Жоғарғы балдағы 6 қызметкерді жұмысқа алады, қалғандарын резервке қояды. Бір жыл резервте тұрады, орын босаса міндетті түрде сол кісілерді шақырып, сол жұмысқа орналастырады. Жақсы. Ал енді Мәлік Ғабдуллин атындағы Азаматтық қорғау академиясында түсу шарттары осы төңірегін айтып өтсеңіз. Бұл Көкшетау қаласында орналасқан ғой? Көкшетау қаласында, өзімде сол жердің түлегімін. 2002-2006 жылда оқыған. Керемет, жақсы, иә. Сол жерде 4 жыл казармада оқып, әскери тәртіп бұл жерде айта кететін болсақ. Артықшылығы қандай? Соны айтып өтіңізші, ерекшелігі, артықшылығы. Енді бүгінгі таңда ол жерге оқуға түсу, біз институт кезінде оқыдық, қазір Азаматтық қорғау академиясы. 16 жастан асқан Қазақстан Республикасының азаматы болу керек. Жалпы орта білімі бар азаматтар ол жерге оқуға түсуге жаңағыдай өздерінің өтініштерін білдіреді. Әр облыстан өздері әр қала облыстардан өздеріне керек орындарды белгілейді. Мысалы Шымкент қаласы 6 адам, бізге 6 офицер керек деген сияқты осы жылға деп. Содан бастап ол жерде тағы да ерекшелігін айтып кетсек, тоже құжаттары жиналады. Барлық тиісті. Сонымен қатар әскери медициналық куәландырудан өткізіледі. ОБТ бойынша айтатын болсақ, физика, математика бағыты бойынша таңдайды пәндерді. И сонымен қатар физикалық дене шынықтыру жағынан
тест қабылданады. Соның бәрі оның өткен азаматтар Көкшетауға оқуға жолданады. 4 жыл оқиды ғой? 4 жыл оқиды. Оның қазіргі таңда 3 жылы казармалық жағдайда, 1 жылы жаңағыдай свободное поощрение дейді ғой. Қандай мүмкіндіктер, қандай жағдай жасай береді? Мысалы, үйге қайтуға жылына, иә? Жылына 2 рет демалыс беріледі. Иә. Қыстың күні, шатаспасам, январь айында керек. 2 аптаға жіберіледі, и жаздың күні 1 айға жіберіледі, 30 күнге. Және осы оқу ордасын бітіріп келгеннен кейін жұмыс дайын бола ма, әлде қалай, резервте болады ма? Жоқ, оқу орталығын бітірмей жатып, 1-2 ай алдын бізге тізім жіберіледі, осы адамдарға министрліктен орындайын деп қойыңыздар деп. Біз уже олар бітіріп жатқан кезде, бітірмей жатып, диплом қорғап жатқан кезде бізде уже орындары дайын болып тұрады. Бітіргеннен кейін, дипломды қолына бергеннен кейін оларға әр бағыт бойынша өзі 2 күнде Шымкентке 2 күн жол жүретін болса, 2 күн уақыт береді. Ол 2 күннің ішінде Шымкент қаласының мекемесіне келіп өзін белгілеп жұмысын бастайды. Сіз де сол жердің түлегісіз. Жалпы дәл осы салада қызмет етіп келе жатқаныңызға қанша жыл болды? Тәжірибеңіз қанша уақыт? 22 жылдан асты бүгінгі таңда осы сала бойынша қызмет етіп жүрмін. Қай жерлерде қызмет еттіңіз? Өзіме келетін болсам, осы лейтенант болып шықты екен сол 2006 жылдан бастап. Шымкент қаласы Чапаевка елді мекенінде орналасқан 2-ші өрт сөндіру бөлімі бар. Сол жерде қызметін бастадым. 7 жыл қарауыл бастығы болып қызмет атқардым осы Шымкенттегі. Сол кездегі барлық үлкен өрттердің бәріне қатысып, сол жерде үлкен, былай айтқанда, шеберлік дамытып өзім Шымкент қаласында бастағаныма өзім қуанамын негізі. Одан кейін осы жерден 2012 жылы президенттік аттестация болды бізде. Сол жерден жоғары балмен өткеннен кейін мені Мақтаарал ауданына өрт сөндіру қызметіне бастығының орынбасары қылып жіберді. Ол жерде 2 жыл өзім қызметімді атқарып, 2 жылдан кейін Қазығұрт ауданының өрт сөндіру бөлімі бастығы болып бардым ауданға. Ол жерде де 2 жыл, 2015-ке дейін қызмет атқарып, Шымкент қаласына осы жерге тұрғылықты мекен жайым бойынша қайтып ауысып келдім. Шымкент қаласында шатаспасам 9 жылдай өрт сөндіру бөлімінің бастығы болып қызмет атқардым. Ол жаңа өзіңіз айтпақшы Байтұрсынов көшесінде 5-ші өрт сөндіру бөлімінде бастық қызметін 6 жыл атқардым. Одан бөлек жаңадан өрт сөндіру бөлімі ашылды бізде неде. Нұрсат Мөлдегенұлының 9-ші мамандандырылған өрт сөндіру бөлімі. Сол жерде 3 жыл болып бөлім бастығы болып атқардым. Осы биылғы 1-ші тамыздан бастап осы қызмет бастығының орынбасары болып тағайындалып қызмет атқарып жатырмын. Жақсы, Саид Мырза, енді сұхбатымызда бізге берілген уақыт өз мәресіне таяды, бірақ енді тағы да бір хабарландыру ретінде болса, сұхбатымыздың бір түйіні болсын, одан кейін сұхбатымызды аяқтасақ. Елге жұртқа тағы қандай хабарландыру, қандай ескертпе келер айтасыздар? Шымкент қаласының тұрғындарына өрт қауіпсіздік ережелерін қатаң, тұрмыста өрт қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтауға ұсыныс беремін. Және де агитациялық жұмыстарын жүргізген кезде бізде біз тарапымыздан жадынама парақтары таратылады. Сонымен жақсылар танысып, мұқият болып оқып қарап, сол жердегі көрсетілген шараларды орындаса екен деймін да. Көбінесе жаңағыдай халық немұрайлы қарап жатады. Соның салдарынан өрт алып жататын жағдайлар болады. Қайғылы жағдайларға жеткізіп жатады. И сонымен қатар автокөлік иелеріне де айтатыным, автокөлікте өрттер де көбейіп жатыр қазір. Неше түрлі құрылғылар, неше түрлі жаңағы LED фарлар деп жаңағыдай. Ол автокөлікке арналмаған болса, оны қойған кезде ол сол автокөліктің сымдарына үлкен жүктеріне өртке әкеліп соғады. Иә, өртке әкеліп соғады. Сол үшін автокөлікте де өрт қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтап, өздерімен бірге алғашқы өрт сөндіру құралдарын салып жүруге ұсыныс беремін.
Жақсы, рахмет сұхбатыңызға, үлкен алғысымызды білдіреміз. Құрметті телекөрермен, осымен бүгінгі бағдарламамызды тәмамдаймыз. Сақтықта қорлық жоқ, аман болыңыздар.